Жапон парламентінің 150-ге жуық депутаты мен министрі атышулы Ясукуни ғибадатханасына барып, Қытай мен Оңтүстік Кореяның наразылығына тап болды. Бұл мемориалда Жапония үшін түрлі соғыстарда опат болған сарбаздар мен екінші дүниежүзілік соғыс кезіндегі 14 әскери қылмыскердің есімдері жазылған тақтайшалар сақталған. Сол соғыста Жапония Корея түбегі мен Қытайдың біраз бөлігін жаулап алған болатын. Сондықтан Бейжің мен Сеул шенеуніктердің Ясукуниге баруын Жапон милитаризмінің символы ретінде қабылдады. Жапондық саясаткерлер болса, ғибадатханаға көктемгі мерекеге орай барғанын мәлімдеп отыр.